Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін менің каналымда жаңадан торт үйренгісі келіп жүрген қыздарға арналған видео рецепт шоколадты бисквит жасайтын боламыз. Бұл бисквитпен кез келген торт жасай берсеңіздер болады. Жасалу жолы өте оңай. Барлықтарыңыздың қолдарыңыздан келетініне сенімдімін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен бізге бөлме температурасындағы 5 жұмыртқа және де қант қажет болады. Екеуін жақсылап тұрып көтерілгенше миксерлейміз. Міне осындай көлемде болу керек. Өте осындай үлкен көлемде воздушный болып шығады. Ендігі кезекте какаомызға қайнаған суды қосамыз, екеуін араластырамыз. Барлығын мөлшерін описанияға жазып қоямын астына, видеоның астында. Жақсылап араластырғаннан кейін жұмыртқалы массаға барлығын құямыз. Какаомызды құйып болғаннан кейін үстіне күнбағыс майын құямыз. Және тағы да миксерлейміз. Достар, бұл өте жылдам дайын болатын бисквиттің бір түрі, жасап көріңіздер. Сізге ұнайды деген ойдамын. Кез келген тортқа жарай береді. Кремдерін өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоса берсеңіздер болады. Міне миксерлеп болдым. Енді електен өткізілген ұнның үстіне бір шай қасық қобызғышты араластырып, біртіндеп жұмыртқалы массаға қосамыз. Біртіндеп қосамыз, біздің жұмыртқалы массамыз басылып қалмау керек. Сол кезде біздің бисквитіміз өте жұмсақ, көтеріліп піседі. Міне ұнның барлығын қосып болдым. Біздің қамырымыз дайын. Енді 22 диаметрлік формамызға астына пергамент төсеп, қамырымызды құямыз. 24 диаметрлік формаға жасай берсеңіздер де болады. Осы кезде біздің духовкамыз қызып тұр. Алдын ала қыздырып қоямыз 180 градусқа. Осылай кішкене қамырдың ішіндегі ауасын шығарамыз. Міне достар, біздің бисквитіміз осындай әдемі болып піседі. Кішкене суытқаннан кейін осылай жақ-жағын босатып формамыздан аламыз. Өте жылдам дайын болады. Ешқандай да қиындықсыз жасалатын бисквиттің бір түрі, жасап көріңіздер. Сізге ұнайды деген ойдамын. Міне осындай болып көтерілді. Әбден суытқаннан кейін бисквиттерімізді бөліп көрсетемін. Достар, егер сіздерге бисквиттің үлкен формасы керек болып жатса, ванильный бисквиттің менің каналымда бар, үстіне ссылкасын қалдырамын, содан өтсеңіздер болады. Міне мен бисквитімді бөліп қойдым 3 бөлікке. Осындай өте жұмсақ, воздушный болып шығатын шоколадың бисквиттің түрі, жасап көріңіздер. Егер де ұнап жатса, осы видеоның астына лайк басып, комментарийға өздеріңіздің ойларыңызды қалдырып, және де каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Сіздерге басқа да бисквиттердің, торттардың рецепттерін салып тұрамын. Соны қарап отырсаңыздар болады. Сау болыңыздар.